бір мәселеге қатысты үкім жасалған кезінде фиқ саласында Құранға, сүннетке, иджма, қияс, сосын дәстүр, салт дәстүр осындай мәселелерге сүйене отырып, белгілі бір жағдайға байланысты үкім шығарып, сүйеніп, былайша айтқанда пәтуа жасалынады. Бірақ осы біз айтып өткен, тізбектеп өткен Құран, сүннет және иджма сияқты, қияс сияқты мәселелерден бөлек истихсан дейтін мәселе бар. Құрметті бауырлар, истихсан дегеніміз ол жақсырақ бір нәрсені пайдалану, бір нәрсені тәрк етіп, екіншісін алу деген мағынаға келеді. Ал енді терминологиялық мағынасына келетін болсақ, ол туындаған бір мәселеге қатысты екінші бір мәселе қарастырған кезінде, яғни бір жағдайдың екі қиясы болатын болса, ол фақих, муджтахид ғалым екі қиястың ішінде қайсы жақсырақ, қайсының күші басымырақ, қайсының былайша айтқанда дәлелі күштірек болатын болса, және оны пайдалануға Құран мен сүннетке қайшы келмейтіндей, иджмаға қайшы келмейтіндей басымырақ бір күші болатын болса, соны пайдаланып алуды истихсан деп айтады екен. Құрметті бауырлар, имам Малик былай деп айтқан: истихсан дегеніміз ол ілімнің 9-дан бірі деп айтқан екен. Бұл дегеніміз истихсанның көлемі, ауқымы кең екендігін бізге айтып білдіретінін біз түсінеміз. Енді имам Абу Ханифа рахимахулла ол кісі осы истихсанды пайдаланудағы бірден бір алғашқылардың ғалымдардың бірі болып саналады. Яғни истихсанды алғашқы болып іс жүзінде жаңағы шариғаттағы пәтуаны жасаған кезіндегі сүйенген тәсілдердің бірінде, яғни қиястың ішіндегі осы истихсанды пайдалануы осы имам Абу Ханифа рахимахулла бастап кеткен екен. Әрине ол кезінде басқа да ғалымдар да осы үкімді пайдаланды, истихсан үкімін, бірақ оны истихсан деп атағымаған еді. Оны былайынша өздерінің тәжірибелерінде пайдаланып жүрді. Бірақ алғашқы рет терминология ретінде, ғылым ретінде, сол фиқ ілімінің бір саласы ретінде истихсанды енгізген, соны пайдаланған ғалымның бірден бірегейі ол имам Абу Ханифа. Құрметті бауырлар, имам Ас-Сарахси осы истихсанға қатысты мынандай бір пікір білдірген. Белгілі бір мәселе бар деп айталық. Және ол мәселені қарастырған кезінде бір ашық, айқын бір дәлелі көрініп тұрады, бірақ оның күші әлсіз болады. Және тура сол жағдайдың басқа бір ашық, жасырын түрде бір дәлелі болады, жасырын, және оның күші басымырақ. Міне сол әлсіз болған, яғни былайша айтқанда ашық емес, айқын емес болған, бірақ дәлелі күштірек болған мәселені алып, соны үкім ретінде пайдалану, осыны истихсан деп айтады деп Ас-Сарахси ғалым айтып өткен болатын. Құрметті бауырлар, осы истихсан жақсырақ, түсініктірек болу үшін сіздерге мысал келтірейік. Құрметті жамағат, бұл жерде имам Абу Ханифа мазхабында мынандай бір мәселе қарастырылады. Мәселен, егер жыртқыш аң бір суды ішетін болса, ол суды пайдалану негізінде дұрыс болмайды, тыйым салынады. Яғни ол суды тазартпай, ол суды белгілі бір шарттарды орындай отырып, суды тазартқаннан кейін пайдалану керек болады, ал оған дейін ол су пайдалануға жарамсыз болып есептеледі. Яғни не үшін? Өйткені жыртқыш аңның сілекейі оған тиген үшін. Ал жыртқыш аңның сілекейінде былайша айтқанда әртүрлі бактериялар, микробтар, адамға зиян болатын нәрселер бар болғандықтан, ол нәрсе дінімізде тыйым салынады ондай суды пайдалану. Сол сияқты, егер осыны басқа бір мәселеге қарастыратын болсақ, ұқсас мәселе, қияс мәселесінде қарастыратын болсақ, жыртқыш құстардың да оның ішкен суын пайдалануға келмейді болып табылады қияс бойынша. Ал бірақ имам Абу Ханифа рахимахулла истихсан мәселесін қарастырып былай деген: негізінде жыртқыш құс ол жыртқыш,
алайда оның тұмсықпен су ішуіне байланысты оның ішінен сілекей бөлінбейді, демек оның суға, жаңағы ішіп жатқан суына микробы, бактериялары жұқпайды дегенді білдіреді. Сондықтан біз қияс емес, истихсанды ала отырып, жыртқыш құс ішкен суды пайдалануға әбден болады деп өзінің үкімінде имам Абу Ханифа айтып өткен. Және құрметті жамағат, құрметті бауырлар, біз жаңа қиястың ішіндегі қарастырылатын истихсанды айтып өткен болатынбыз. Ғалымдар осы истихсанды сүннет истихсаны деп екінші мәселені қарастырады. Жаңа қияс истихсаны болса, екіншісі сүннет истихсаны. Ол не нәрсе? Сүннет истихсан дегеніміз, егер кімде-кім ораза ұстап жатқан кезде ұмытып бір нәрсені ішіп жеп қоятын болса, онда ол аузы ашылып кету керек. Яғни бұл нәрсе қияс бойынша оның аузы ашылып кету керек негізінде. Ұмытып ішіп жеп қойған үшін. Алайда біз бұл жерде истихсанды пайдаланамыз, сүннет истихсанын пайдаланамыз. Бұл дегеніміз ардақты пайғамбарымыздың, Алланың оған игілігі мен сәлемі болсын, кім жаңағы ұмытып ішіп жеп қойған болса, оны Алла тағала сусындандырды, Алла тағала оны тамақтандырды деп пайғамбарымыздың айтқан хадисін негізге ала отырып, яғни ұмытып ішіп жеген адамның оразасы бұзылмайтынының үкімі тура осы сүннет истихсанға жатады екен. Міне, сіздерге түсініктірек болу үшін біз осындай мысалдармен келтіріп отырмыз. Ал енді осы истихсанның шариғатта, дінде, үкімде пайдалану тәртібі ол кез келген адам жасай алмайды. Оны тек қана муджтахид деңгейіне жеткен фақих, ғұлама, ғалымдардың жасайтын әдіс тәсілдері. Рационалдық түрде, яғни Құран мен сүннетке сәйкес келетін, қарама-қайшы болмайтын, барлық талаптарға, шариғи талаптарға сәйкес келетіндей бір мәселеде, яғни Құран мен сүннет айқын келтірілмеген үкімді шығарып, соны мұсылман үмметіне, жамағатына түсіндіріп пәтуа шығару мәселесінде осындай үлкен муджтахид ғалымдарымыз өздерінің ижтихатымен, өздерінің талпыныстарымен, ғылыми еңбектерімен осы рационалдық үкім шығару мәселесінде қарастырып, осы истихсанды пайдаланады екен. Және біз осыны іс жүзінде, тәжірибемізде оны өзіміздің былайша айтқанда күнделікті құлшылық ғибадаттарымызда пайдаланып жүреді екеніміз. Міне осы истихсанды біле жүрейік, бәріміздің хабарымыз болсын. Алла тағала ниетімізді, құлшылық ғибадатымызды қабыл етсін.